Саламатсыңдар ма балалар? Бүгінгі математика сабағына қош келдіңіздер. Сабағымызды балалар тым жылдам ойынымен бастайық. Барлығымыз экранға назар аударып, берілген бос текшелердің орнын толықтырайық. Ал қане, барлығымыз бірге бірігіп жұмыс. Қане, сол жақтағы текшеге назар. Ал енді екіге қандай санды көбейткенде теңдігі 6 шығады екен. Жарайсыңдар, тамаша. 3. Келесі 6-ға қандай санды көбейткенде 24 шығады екен. Өте тамаша. 4 саны. Ал енді осы 4 санын шығу үшін бірге қандай санды көбейту керек? Тамаша. Жарайсыңдар. 4. Тамаша. Ал енді оң жақтағы текшелерге назар аударайық. Ал кеттік. Қандай санды 5-ке көбейткенде теңдігі 30 болады екен. Өте жақсы. 6 саны. Ал енді осы 6 санына 8 санын көбейткенде теңдігі қанша шығады? Тамаша. 48 екен. Тамаша. Келесі, ал енді осы 48 саны шығу үшін мынау 24 санына қандай санды көбейтеміз? Өте жақсы. 2 санын. Ал енді ең соңғы 8 санына 4-ті көбейткенде жарайсың. Тамаша. Өте жақсы. Дұрыс орындадыңдар деген еді. Өте тамаша. Балалар, олай болса бүгінгі біздің сабағымыз 2-ге, 5-ке, 10-ға бөлінгіштік белгілері деп аталады. Ал сабағымыздың мақсаты натурал сандарды 2-ге, 5-ке, 10-ға бөлінгіштік белгілері негізінде жіктейді. Бірінші тапсырып, есепті оқып, орындап кетейік. Отбасылық альбомның бір бетін 2-ден, 5-тен немесе 10 фотосуреттер орналастыруға болады. Барлық фотосуреттерді орналастыру үшін және беттері толық толықтырылуы үшін әр бала қандай фотоальбомды таңдағаны дұрыс. Ойлап көрейік. Арман деген бала 320 фотосурет. Нұрлан деген бала 400 фотосурет. Әлия деген бала 162 фотосурет. Айна деген бала 125 фотосуретті толықтырып салу керек. Ал нешеден? Оны сұрайық. Қане, ойланайық. Есептің шартына жақсылап назар аударайық. 2-ден, 5-тен немесе 10 фотосуреттерін орналастыруға болады деп тұр. Қане, орындадық па? Әлгі орындап болсаңыздар, менің жазған жұмысыммен өздеріңіздің жазған жұмыстарыңызды тексеріп көрейік. Арман деген бала 320 фотосуретті орналастыру үшін 2-ден, 5-тен, 10-нан орналастыру үшін 160, 5-тен 64, 10-нан 32. Ал Нұрлан деген бала ше, оның да 400 фотосуретін 2-ге, 5-ке, 10-ға бөліп тастаймыз. Ал Айна деген бала, ол баланыкі 162 фотосурет, оны тек қана 2-ден ғана орналастырды. Сонда 81 фотосурет. Айна деген бала 125 фотосуретін 5-тен ғана орналастырды. Сонда 25 фотосурет. Олай болса, жауабы Арман мен Нұрлан деген бала қалады.
екіден және бестен немесе 10 фотодан орналастырылған екен. Ал Әлия деген бала тек қана 2 фотодан, Айна деген бала тек қана 5 фотодан ғана орналастырған екен. Әне, сіздерде де осындай ма? Олай болса, жарайсыңдар, тамаша. Ал енді келесі есепке назар аударайық. Экранда текшелер, оның ішінде қаншама сандар. Яғни 2 таңбалы сандар, 1 таңбалы сандар, 5 таңбалы сандар, 3 таңбалы сандар, 4 таңбалы сандар берген. Ең төменгі жағында Вен диаграммы. Яғни көк шеңбердің ішіне 2-ге бөлінетін сандарды, қызыл шеңбердің ішіне 5-ге бөлінетін сандарды, тура ортасына 2-ге де 5-ге де бөлінетін сандарды жазып қоюымыз керек. Әне, кім жылдам орындайды екен? Өткен сәт. Міне, алдарыңызда тектелер, міне, берген сандар. Осы сандарды Вен диаграммасына орналастырайық. Қане, қалай орналастырып жатырмыз? Көк шеңбердің ішіне 2-ге бөлінетін қандай сан бар екен? Өте жақсы. 2. Сонан соң 154. Жақсы, тамаша. Тағы қандай сандар бар? 426. Жарайды. 426. Келесі 5-ге бөлінетін сандар. Ал қызыл шеңбердің ішіне 5-ге бөлінетін сандар. Қандай сандар? Қане, жарайсыңдар. 15. Тамаша. Сосын 75. Тамаша, жарайсыңдар. Тағы да бар ма? Өте жақсы. 205. 205. Тағы 325. Тамаша, жарайсыңдар. 325. Яғни бұл сандар 5-ге бөлінетін сан. Ал енді осы Вен диаграммасының тура ортасына 2-ге, 5-ге бөлінетін сандарды өздеріңіз жазып шығыңыз. Жақсы, менің ойымша сіздер дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Тамаша, жарайсыңдар балалар. Өте жақсы. Олай болса, келесі тапсырмаға көшелік. Яғни 3 таңбалы сандар, 6 таңбалы сандар, кешіңіздер. 6 таңбалы сандарды 1 таңбалы сандарға көбейту, және 1 таңбалы санға бөлу. Және жылдам орындай қойайық. Балалар, бағандап орындаймыз. Орындадық па? Ал қане орындасаңыздар, менің орындаған есебіммен бірге тексеріп көрелік. Қане, 321.165-ті 3-ке көбейткенде 963.495. Сіздерде солай ма? Жарайсыңдар онда. Келесі 124.231-ді 2-ге көбейткенде 248.462. Сіздерде солай ма? Жарайсыңдар. Келесі 842.204-ді 2-ге бөлгенде 421.102. 121.226-ны 4-ге көбейткенде 484.904. Сіздерде солай ма? Өте жақсы. Тамаша. Олай болса, жарайсыңдар. Балалар, қане жұптасып орындайық.
Бірінші А есебінде. Екіге қалдықсыз бөлінетін төрт таңбалы екі сан жазуымыз керек. Ә есебінде. Беске қалдықсыз бөлінетін алты таңбалы екі сан жазуымыз керек. Орындайық. Төрт таңбалы сандан екі, алты таңбалы саннан да екі сан жазу керек. Орнатса, екіге қалдықсыз бөлінетін төрт таңбалы сан 8934 және 3618. Сіздерде солай ма? Жарайсыңдар олай. Беске қалдықсыз бөлінетін алты таңбалы сан ол 1375. Жарайсыңдар. Келесі 432.170. Сіздерде де осылай ма? Жарайсыңдар. Тамаша. Өте жақсы. Ал енді осы төртінші есептің қойсын. Туристік агенттікте 10 орындық шағын автобустар мен 5 орындық минивендер бар. Автокөліктерге 2 орынға әрқашанда 2 отырады. Егер 15, 17, 20, 25 адамнан құралған туристер тобы келген болса, орындар бос қалмайтындай етіп, туристер тобын алып жүру ыңғайлы. Есептейміз. Балалар, бұл есептің орындалу жолын мен сендерге түсіндіріп өтейін. Алдымен орындықтар санын тауып аламыз. Яғни шағын автобустағы орындықтар саны мен минивендағы орындықтар санын қосамыз. Сонан соң барлық орындықтар санынан 2 орындыққа алып тастаймыз. Себебі 2 орындыққа 2 отыру керек қой. Сонан соң бір автобуста 9 турист отыратын болады. Онан кейін минивендегі турист саны 4. Ал енді 17, яғни 9-ы, 4-ті шыққан, одан кейін тағы да 5-ші, яғни минивендегі туристер санын барлығын қосамыз да, сонда қанша шығады? 17. Яғни жауабында 17 адамнан құралған туристер тобын алып жүруге ыңғайлы болады. Ал енді балалар, бір есепке жасап тұрып назарға барып қарайық. Экранда 3 қорапша берілген. Осы қораптарға қалдықсыз 10 данадан салу үшін әр қорапқа аз дегенде қанша бөлік қосу керек? Қанша бөлік қосу керек? 10 данадан қалдықсыз бөліну үшін. Айтасыңдар. Алдымен барлық қорапшаларға жетпей тұрған сандарды қосып шығамыз. Солай ма? Сонан кейін барып шыққан санды 10-ға бөлеміз. Дұрыс айтасыңдар. Яғни бірінші қорапшаға 6-ны қосамыз. Яғни сонда дөңгелектеніп 5290 шығады. Екінші қорапшаға 9-ды қосамыз. Сонда 4710 шығады. Келесі соңғы қорапшаға 2-ні қосамыз. 20540 шығады. Осы шыққан сандарды 10-ға бөліп шығады. Жарайсыңдар. Тамаша. Өте жақсы. Ал балалар, келесі есепті жақсылап тыңдайық. Отбасылық фермада 98 жеміс ағашы отырғызылған. Олар алмұрт, қараөрік және шабдалы. 36 көшеттің алмұрт пен қараөрікті бірге алғанда
жетпіс көшеті екені белгілі. Неше шабдалы, неше қараөрік көшеті отырғызылады. Енді ойланайық. Неше шабдалы және неше қараөрік көшеті отырғызылған. Қалай есептеп тауып аламыз? Ең бірінші қараөрікті тауып алайық. Қараөрікті қалай есептеп табамыз? Ол үшін жетпістен не істейміз? Жарайсыңдар, тамаша. Жетпістен 36 тіпті азайтып тастаймыз. Жетпістен азайтамыз. Неше тіпті? 36. Жарайсыңдар. Сонда қанша шықты? 34. Жарайсыңдар. 34-ті бұл не нәрсе? Ол бізде қараөрік. Тамаша. Ал енді бізге не табу керек? Шабдалыны табу керек. Ал шабдалыны табу үшін не істейміз? Дұрыс айтасыңдар. 98 түптен не істейміз? Дұрыс айтасыңдар. 70 түпті азайтып тастаймыз. Сонда бізде не шығады? Өте жақсы. 28 түп не шығады? Ол не нәрсе 28 түп? Дұрыс айтасыңдар. Бұл бізде шабдалы. Тамаша. Сонда есебіміз шықты ма? Шабдалы қанша болды? Қанша түп болды? Өте жақсы. Шабдалы 28 түп. Ал қараөрік қанша шықты? Өте жақсы. Қараөрік 34. Тамаша. Есеп шықты ма? Шықты. Менің ойымша сендер дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Барлығында белсене атқарды. Тамаша. Жарайсыңдар. Ал енді балалар, барлығын бірге отырып, сабақтың соңында өз беттеріңізбен амалдарды орындайық. Амалдардың орындалу ретін анықтап, есепті шығарайық. Бірінші есепті орындаған кезде қай амалдан бастаймыз? Өте жақсы. Бірінші амалдардың орындалу реті қайсысы? Бірінші көбейту, дұрыс айтасың. Содан кейін екінші көбейтуді көбейтіп аламыз. Сосын барып үшінші не істейміз? Сол суды орындаймыз. Тамаша. Ал іске сәт. Жарайсыңдар. Менің ойымша сендер бұл есепті дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Тамаша. Балалар, келесі есепке жақсылап тұрып назар аударып қараңыздар. Төмендегі сандар тізбегінен бір уақытта 5-ке және 2-ге бөлінетін сандарды теріп жазу керек. Не? Кесет. Жарайсыңдар балалар. Менің ойымша бұл есепті де сендер дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Тамаша. Балалар, олар болса, үйге тапсырманы жазып алайық. Оқулығымыздың 38-ші бетіндегі номер 10-шы есепті орындайық. Тапсырма түсінікті ма? Жарайсыңдар. Олай болса, бүгінгі сабаққа рефлексия жасайық. Бүгін сабақ түсінікті болды ма? Қиналған жерлерің болды ма? Олай болса, егер сабақ қызықты өтетін болса, лайкпен белгілейік. Егер сабақ түсінбегендеріңіз болса, ойланып маған
кері байланыстарыңыздар. Түсінбедім. Ал менің ойымша сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Солай ма? Жақсы. Олай болса бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше дейін сау болыңыздар.